Жартылай ауыр салмақ Алихан Хабибулла Эльшан Мухтаров. 91 келі салмақ. На ковре Амир Бекбаев. Формат 3 раунда по 5 минут. Және Эльшан Мухтаровтың әлдеқайда денелі екен бірден байқалып отыр. Хабибулла бірден өзіне ыңғайлы позиция көшті, отыра кетті. Және қазір Мухтаровтың мақсаты ауырту әдісін жасау бұл жерден. Аяқты ұстады Хабибулла. Қазір оңайшылықпен жібере қоймайды. Енді өте қауіпті позиция Эльшан Мухтаров үшін. Сәл ғана жақын қалды қазір ауырту әдісін жасау. Иә, міне аяқты ұстады қазір Хабибулла. Әзірше Эльшан Мухтаров сауатты қорғануда. Барлығын дұрыс жасап отыр. Алихан Хабибулла өте жинақы, салқынғанды. Аяққа ауырту әдісін жасап көреді ме тағы да бұл жерден? Әзірше сәл ыңғайсыздау бұл жерден ауырту әдісін жасау. Ыңғайлы позиция керек, аяқты жақсы қысып ұстап алу керек. Жоқ, Эльшан Мухтаров құтылғанымен міне енді тағы да қауіпті позицияға тап болды. Хабибулла енді қайта-қайта шабуылдап қоя қоймайды әрине. Тағы да аяққа ауырту әдісін іздеудің амалын қарастырады барынша. Жиырма секундтан кейін ұпайлар да беріле бастайтын болады. Жабық гард толықтай. Хабибулла қазір енді бұл позициядан да шабуылдайтын болады. Иә, былай жалғаса беретін болса МДТ спортшысы өз дегеніне жетуі мүмкін. Иә, жаңа аяққа тұрғанда Алихан шабуыл жасайды ма деп ойлаған болатынбыз, тейкдаун жасайды ма. Аяқты ұстап алды қазір Мухтаровтың қателігі және өте қауіпті сәт. Қазір бұл жерде аяқты шынымен де жақсы ұстап алған еді Алихан Хабибулла. Сәл ғана жақын қалды, бірақ қолынан келген жоқ. Иә, Эльшан Мухтаров міне бірнеше мәрте қазір ұпай алуға жақын қалды. Әрдайым шабуыл үстінде, дәл осындай қарқынмен күресем деп уақытынан бұрын шаршап қалмаса болды. Қазір Мухтаров екі ұпай еншілеп те үлгерді жаңағы себеп үшін. Қазір Мухтаровтың мақсаты енді дәл осы басымдылықты, қалған екі минутты дәл осы басымдылықты сақтап қалу. Егер бұл раундта 2-0 есебімен аяқтаса, онда жеңіске бір қадам жақын қалады деген сөз. Жоқ, екі ұпайды қате берген болу керек бұл жерде. Төрешілер қазір алып тастады. Бір жарым минут уақыт бар әлі. Сәл белдесудің қарқыны төмендей бастаған сияқты, әсіресе дәл осы гард позициясына келгеннен кейін. Эльшан Мухтаров қазір ескерту берілді. Демек бұл раундта қазір белсенділік дәл осы 20 секунд уақытта белсенділік көрсету керек. Егер көрсете алмаса, онда рефери бір ескерту беріледі. Ескерту береді Мухтаровқа пенальти. Греплинг терминологиясымен сөйлейтін болсақ. Иә. Бір ескерту алды. Онсыз да свип бар әрине бұл жерде. Дәл осы позицияның арқасында міне Алихан Хабибулла бұл раундты өз еншісіне жазып кетеді. Маунт позиция үшін тағы да шықпай алды міне бұл жерде. Свип, маунт. Міне есеп 5-0.
Я, Ильшан Мухтаров, алғашқы раундтың соңында-ақ шаршай бастаған сияқты. Алда әлі 10 минут күресу керек. Функционалдық дайындығы 10 минут бойы күресуге мүмкіншілік береді ме екен? Міне мәселе қайда жатыр. Я, осылайша алғашқы раундта өз мәресіне жетіп қалды. Раундтың алғашқы сәттерінде өте қарқынды бастаған болатын. Алихан Хабибола сәл ғана жақын қалды. Порту әдісін жасауға және жаңған аяқталған белдесу раундтың ең қызық деген сәттер. Естеріңізге сала отырайын, есеп 1-0 әзірше. МДТ команда салға шығып отыр. В первом раунде победу одержал представитель команды МДТ Алихан Хабибуллин. Второй раунд. Хабибулла, извиняюсь. Снова работает снизу Алихан. Его соперник из Узбекистана, с командой Бравис Альянс. Пытается пройти в гард, пытается пройти защиту ног Ильшан Мухтаров. По всей видимости, Алихан Хабибулла все-таки, наверное, не спортсмен этой весовой категории. 91 килограмм, напомню. Ну, со счетом 5-0. Первый раунд. Он выиграл. Пытается атаковать снизу. Оу, будет ли сейчас? Нет, видит эти попытки Ильшан Мухтаров. Три минуты остается до окончания. Помню, что у нас раунды пятиминутные. У нас три раунда по пять минут, а не шесть с дополнительным плюс два. А трехраундовые схватки, поэтому... Но здесь, тем не менее, лимит на технические действия остается двухминутный. Сейчас за смену позиций баллы будут начисляться. Но Ильшан Мухтаров пока не спешит этого делать. Снизу пытается атаковать снова. Рука остается в захвате у Мухтарова. Причем обе руки. Половина раунда остается у нас. И треугольник, неужели сейчас выйдет на треугольник? Алихан закрывает замок. Удастся ли сделать треугольник сейчас?
спортсмену МДТ. Буквально уже близки к выходу за пределы ковра спортсмены. Да, но не получилось у Алихана доработать этот захват. Этот удушающий прием. Схватка продолжается. Также в гарде сверху находится Ильжан Мухтаров. Ему нужно зарабатывать баллы, потому что первый раунд он проиграл. Если проиграет и второй, ну, это будет сложнее, конечно же, да, в дальнейшем. Но, тем не менее, третий раунд состоится, даже если второй раунд выиграет Алихан Хабибулла. А минута у нас остается до окончания второго периода. Снова снизу атакует Алихан. Можно было здесь, конечно же, ноги откинуть и пройти гард, занять хотя бы боковой контроль. Этого бы хватило для того, чтобы выиграть второй раунд. Вот сейчас пользуется этой возможностью Мухтаров. Ну, ногами очень умело защищает, заменяет позиции снизу Хабибулла. Контролирует снизу левую ногу своего оппонента Хабибулла. Пытается пройти все-таки гард. Ну, этих секунд, наверное, уже не хватит. Значит, наверное, активность и атак снизу Алихан, наверное, решением судьи выигрывает второй раунд. Хотя не знаю, если честно. Как думаешь, СП? Был раунд туда. Турешлер. Алихан Хабибуллаға беру әбден мүмкін. Негдесең шабуыл үстінде болды. Бірнеше қауіп сәт тудырған болатын. Оған қоса қылқындыру әдісі бар, сондықтан мүмкін әрине. Бұндай шешім болу әбден мүмкін, ал біз шешуші үшінші раундты күтеміз. Бұл раундта Хабибулла да біраз шашаңқырай бастаған сияқты. Және өзіне үйреншікті мәнерде күресе бастады. Бірден Хабибулла, бірден партерға көшті. Бұл ережеге қарсы емес. Алло. Ильшан Мухтаров қазір гард тайнап өтуге тырысатын болады барынша. Сәрғаны жақын қалды Мухтаров. Опай алуға. Гарттайна өтеу кешіңіздер, опай алуға әлі ерте. 1 минут 15 секундтан кейін ғана партадағы сәрекеттер үшін опай беріле бастайды. Таза свип бұл жерде қазір енді қарсыласын ұстап қалу керек. Е, 5 опай еншілеу керек. Алихан Хабибулла свип 2 опай және 5 ұпай. Еншілер еді, егер де дәл осы әдісті 50 секундтан кейін орындаса. Жоғарда айтқан болатын, бұл уақыт әлі ұпай тағайындалмайды. Хабибулла асығып отыр. Не себепті ұпай берілмей жатыр деп ойлаған шығар. Бұл стандартты 6 минуттық емес, 5 минуттық белдесулер. Сондықтан үйреншікті 4 емес, 3 минуттан кейін ғана ұпай беріле бастайтын болады. Иә, көрдіңіздер ме? Әр
Сәрекетінен кейін Хабибулла таблоға бір қарап қояды. Әлі уақытың бар. 10 секундтан кейін ғана позиция алмастырып, опай жинақтауға болады. Қолға ұрту әлсін жасамақшы мен түсінуімше. Міне енді опай жинауға болады. Зенішке салды. Фуман позициясына отырып тілгерді. Стап қалу керек қазір. Өздегені жетті әдер. Алихан Хабибулла. Қазір қайрадан зенішке салып. Маунт позициясын оралуға тұрсады ма, әлде қолға ұрту әтсін жасап көреді мекен? Қолды дайында отыр. Сафаров, кешіңіздер, Мұхтаров әрине бұның барлығын түсініп тұр. Еш қиындықсыз қорған алды, бірақ Алихан Хабибулла кез келген кезде бір әдісті жасап жатып, екінші әдіске ауысып кетуі мүмкін. Сонда жақсы қасиет бар екен байқаған шығарсыздар дәл осы белдесу барысында. Міне тағы да қарсыласының қолын шабуылдай бастады. Қалған толық емес 2 минуттың ішінде қазір Хабибулланың мақсаты дәл осы басымдылықты сақтап қалу. Ыңғайлы позиция әрине. Дәл осы позиция қазір ортаға қайтарылатын болады спортшылар. Түсінуімше Хабибулла тәуекелге барғысы келмейді. Қазір дәл осы екі ұпай айырмашылығын сақтап қалуға тырысатын болады. Мұхтаровтың қателігі әрине бұл жерде бэкмаунт қарсыластың арқасына шығып үлгерді. Және сілкіп қазір қарсыласын астына түсірмекші болады, өз астына түсіріп алмақшы болады. Мұхтаров қолынан келеді ме? Бұл позициядан құтылып шыға алмады, бірақ міне ұпай еншілеген болатын бұл жерде. Бэкмаунт позиция үшін тағы үш ұпай еншіледі. Хабибулла қылқындыру әдісін жасап көрмекші. Толықтай мойынды қысып ұстауға мүмкіншілік жоқ әзірше. Бұл қажет емес те шығар. Қазір Хабибулланың басты мақсаты әрдайым белсенділік танытып, дәл осы басымдылықты есеп айырмашылығын сақтап қалу. Соңғы 25 секундта ештеңе өзгере қоймас. 5 ұпай айырмашылығын қысқарту қиын болады. Кем дегенде 3-ші және 1-ші раундтарды Хабибулла өз еншісіне жазды және қолға ұрту әдісін жасап көрмекші. Шпұрш әдісіне көшті одан бөлек. Соңғы секундтар Мұхтаров сәл ғана жақын қалды уақытынан бұрын жеңілуге. Раунд бойынша есеп 3-0 болуы мүмкін, немесе 2-1 болуы әбден мүмкін. Барлық сұрақ қазір біздің ойымызда тұрған бұл екінші раундты төрешілер қалай бағалады екен. 1-3-ті Хабибулла өзінің ішіне жазып кетті. Алихан Хабибулла.